Барыңызға қайырлы күн. Менің қазір декретке шыққан немесе декретке шығайын деп жүрген аналарымызға қуанышты жаңалығым бар. Енді сіз бала туылғанда және балаңыз 1,5 жасқа толғанға берілетін пособие, яғни төлемді алу үшін сізге соңға барудың қажеті жоқ. Себебі оны онлайн тапсыра аласыз. Ол үшін сіздер мына жерде Каспи приложениесіне кіресіздер. Мына жерде госуслуги деген таңдайсыздар. Енді екінші тұрған пособие и выплаты деген таңдайсыздар. Мына жерде ең бірінші тұрған пособие на ребенка деген таңдайсыздар. Мына жерде сізде осындай ақпарат шығады, яғни балаға берілетін бір реттік төлем ол 131 мың теңге бірінші балаға, ал төртінші және одан да көп балаға 217 мың теңге беріледі. Бұл 2023 жылғы көрсеткіш. Ал ай сайын балаға берілетін 1,5 жасқа дейінгі балаға берілетін пособие, яғни төлемнің мөлшері ол сіздің соңғы 24 айдағы, яғни соңғы 2 жылдағы зарплата, яғни жалақыңыздың 40%-ын құрайды. Орташа жалақының 40%-ын құрайды. Енді мына жерде астында тұрған көкпен подать заявку дегенді бассаңыздар, сіздерден Каспи өзінің банкінен, яғни Каспиден специальный счет ашуды сұрайды. Специальный счетты ашасыздар, одан кейін ары қарай подать заявку дегенді бассаңыздар, сіздің заявкаңыз, өтініміңіз, яғни бірден мемлекеттік органдарға барып түседі. Ол шамамен 7 күн ішінде қаралады, содан кейін жауап сізге Каспи приложениеға келеді. Мінекей осындай тәсілмен сіздер бала туылғанда берілетін бір реттік әлеуметтік төлеммен бала 1,5 жасқа дейін төленетін әлеуметтік төлемге осылай сіздер өтініш бере аласыздар. Ал дарадовой дейді ғой, яғни босануға дейінгі берілетін пособияны әлі онлайн тапсыру әлі шыққан жоқ, бірақ шыққан жағдайда мен сіздерге міндетті түрде айтатын боламын. Видео ұнаса лайк басыңыздар, және де қаржы, бизнес, төлемдер жайында соңғы ақпараттарды бірінші болып білгіңіз келсе, менің каналыма тіркеліңіздер.